Алло. Ассалаумағалейкум, аға. Уағалейкум ассалам. Хабарландыру бойынша. Қандай хабарландыру? Машина. Машина сатасыз ба? А, иә, иә, сатамын, машина сатамын, иә. Маркасы қандай, аға? Маркасы ма? Иә. Маркасы Форд, иә, Форд. Қай жылғы? Жылы 2012 жылғы. Иә, машина 2012 жылғы машина Форд. Суретini көре алмай тұрмын. Не бар? Трейлерде не бар? Суретінде бар ғой. Трейлерде асхана бар, кішкентай. Душ бар. 4 адамға жататын орын бар. 4 адамға. Сосын электр пеші бар. Машинаның пеші де бар. Бірақ қосымша электр пеші бар. Ол жаз, қысты күні жақсы жылы болады қыста. Бағасы қанша енді? Иә. Бағасы? Енді бағасы 6 миллион. Иә, 6 миллион теңге. Ой, қымбат қой, аға. Давайте 5 миллионға беріңіз, алам, 5 миллион. Жоқ, жоқ, 5 миллион бермеймін, 5 миллионға. Қанша енді? Жоқ, жоқ. Қаншаға бересіз? 5 миллион 500 мың теңге. Соңғы бағасы, окончательно соңғы бағасы 5 миллион 500 теңге. Жақсы онда, аламын, аламын. Аласың ба? Иә, иә, аламын. Ай, жақсы онда. Онда ертең кел. Нешеде? Ертең сағат 2-де кел маған. 2-де? Қайда? Мен мынау Металлург көшесінде тұрамын. Металлург? Иә, Металлург көшесінде 6-шы үй. Сосын келгесін хабарлас маған. Телефонмен хабарлас, звонда. Мен шығамын. Жақсы онда, хабарласам, аға. Сау болыңыз. Сау бол.